Солтүстік Қазақстан облысындағы инфляция көрсеткіші өткен жылмен салыстырғанда орташа өсім 13,9% құрады. Атап айтқанда, азық-түлік 13,5%-ке, өзге өнімдер 14,1%-ға қымбаттаған. Ақылы қызметтердің бағасы 14,4%-ға өсті. Инфляция көрсеткіші бойынша күріш көш бастап тұр. Бір жылда өнім бағасы 49,8%-ға жоғарылаған. Тоқаш және оннан дайындалған кондитерлік өнімдер де қымбаттапты. Қант пен балдың көкөніс керісінше 11,1 және 2,5%-ға арзандаған. Азық-түлікпен қоса жуу құралдары қымбаттады 22,8%-ға. Үй құрылысына қажет материалдар мен киім-кешектің бағасы 14-15% шамасында көтерілген. Бұл ретте фармацевтикалық өнімдер де қалыс қалатын емес. Бензиннің қымбаттауы 12%-ға жақындады. Ал интернет қызметіне төленетін абоненттік ақы 20,9%-ға өсіпті.